нанотехнология кіріспе пәні бойынша 13-ші лекция, тақырыбы нанокомпьютерлер. Нанокомпьютерлер, наноэлектроника, қазіргі таңда жаңа есептегіш техникалар, нанокомпьютерлер шығара бастады. Нанокомпьютерлер айтып кететін бір жайт, әр түрлі бағытта дамит түседі, және оның генетикалық, молекулалық, биологиялық тағы сол сияқты түрлері болады. Соның бірі кванттық есептеулер теориясынан пайда болатын құрылғы кванттық компьютерлер. Кванттық компьютерлер бұл есептегіш техника кванттық механикалық эффектілерде қолданылып, кванттық алгоритмдерді шешуге жасақталған. Кванттық компьютерлер кванттық логика негізінде жұмыс істейді. Кванттық есептегіштер туралы алғашқы ойды 1980 жылы Манин айтқан. Бірақ белсенді түрде бұл жайтты 1982 жылы америкалық физик-теоретик Ричард Фейман қарастырды. Қазір кванттық компьютерлерді кванттық нүктелер мен аса өткізгіш өтулер арқылы жасау принципі қарастырылған. Тіпті кейбір коммерциялық ұйымдардың бұндай процессорларының жасақталған туралы да мысалдары бар. Ондай процессорлар кубиттік болып келеді. Оған мысал суреттегі 16 бит кубиттік микросызбадан жасақталған Орион компьютері. Мұндай кубиттің әр қайсының соленоидпен қоршалған, нейрон бөлшектерінен жасалған. Негізінде бұл компьютер физикалық модельдеу техникасымен жұмыс істейтін есептегіштің аналогы. Мұндай компьютерлер күрделі, өте көп уақыт алатын қаржылық, химиялық, фармацевтикалық есептеулерді жүргізуге ыңғайлы. Кванттық оптоэлектроника. Оптоэлектроника қазіргі кезде физика мен техниканың бір бөлім ретінде қаралады. Біздің бәріміз де оптоэлектроникамен таныспыз. Өйткені адам қабылдайтын ақпараттың 90% оптикалық ақпарат. Оптоэлектрониканың қолдануы аумағы өте кең. Алайда оптоэлектрониканың өзінің бөлімінде келесідей құрылғылар типтерге бөлінеді. Фотоқабылдағыштар. Бұл жарықты электр тоғын айналдыратын жасаушы. Жарқ әсерінен кедергінің өзгеру принципімен жұмыс істейтін фотоқабылдағыш фоторезистор деп аталады. Егер негізінде диод немесе транзистор қолданылса, сәйкесінше фотодиод және фоторезистор деп аталады. Жарқ шығарғыш аспаптар. Бұл жарық сәулеге токтың түрлендіргіштері, қыздыру шамдары, электролюминесценттік индикаторлар, жартылай өткізгіш жарық диодтары, лазерлер. Оптикалық жұптар. Жарық шығарғыш аспап фотоқабылдағыш жұпы. Электр тізбектерді оқшалауға арналған ток, жарық ток түрлендіргіштері. Оптикалық электрон-оптоэлектроник интеграл схемалар бұл жеке түйіндер мен компоненттер арасындағы оптикалық байланысты болатын интегралды микросызбалы. Когерентті толқындар, латынша когеренс, байланыста тұрған. Бұл жарық толқындарының сәйкес тербелісі. Жарық диодтар. Гомогенді PN ауысулар мен гома ауысулар принципі бойынша жұмыс істейтін жарық диодын қарастырайық. Гома ауысулар PN облысында бар материалдан жасалған. PN ауысулар. Егер PN облысының материалдары әртүрлі болса, онда гетер ауысулар деп аталады. Жарық диодтар жарықты тек қана ток түзу бағытта жүрген кезде ғана сәулелендіреді. Көп уақыт бойы жарық диодтарын шығару приборлармен ғана шектелді. Алғашқы жасыл жарық диодтары галий фосфидінен, ал көк жарық диодтары кремний карбидінен жасалған. Алайда бұндай материалдар әлсіз интенсивті сәулені шығаруда немесе тез қызады. Гома ауысуларға қарағанда PN облысында гетер ауысуларға қоспа қосуы болады. Лигрлеу бұл жартылай өткіштерге қоспа енгізуді айтады. Лазер, алшынша аббревиатура Light Application for Stimulated Emission of Radiation, жарықты мәжбүрлі сәулену арқылы күшейту. Яғни лазер бұл когерентті жарық ағынан жасау үшін мәжбүрлі сәулені қолданылатын аспап. Лазерлер жиектері бірдей, ұзындықтары мен бағыттары бірдей толқындарды зерттейді. Жартылай өткізгіш лазер ең шағын, ең арзан,
және үнемді лазер болып табылады. Сондықтан да оны лазерлік принтерлерде, компьютерлерде қолданады. Телефон, интернет дәл осы жартылай өткізгіштік лазерлердің арқасында екінші деңгейге ие болды. Жартылай өткізгіштік лазерлердің тағы бір артықшылығы жұмысының ресурсы. Алғашқы үзіліссіз лазерлердің ресурстары бірнеше секунд болса, қазіргі лазерлерде миллион сағатқа дейін жетеді. Лазердің негізгі физикалық жұмысы итермеленген сәуле шығару. Суретте мәжбүрлі сәуле шығару көрсетілген. Яғни мұнда E1, E2 ол қозбаған электрон энергиясы, E2 қозған электрон.